Тәуелсіздік тұғырым, құдіретім, қылқалам. Елорда төрінде осы тақырыпта белгілі суретші Жанұзақ Мүсәпірдің шығармашылығына арналған көрме ашылды. Қылқалам шебері 60 жылдық мерейтойына орай келушілер назарына 60 картинасын ұсынып отыр. Олардың арасында түркі әлемінің мәдени астанасы Түркістан, ұлы ойшыл Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдығы тақырыбындағы бірегей туындылар мен портреттер бар. Ұлттық музейде өткен шара аясында қылқалам шеберінің авторлық кітап альбомының таныстырылымы өтті. Туындыға суретшінің еңбектері мен өміріне сыр шертетін фото суреттері еніп отыр. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына өзімнің үлесімді осы өнермен қоссам деген ойым бар. Әрбір қазақстандық тәуелсіздікке іштей болса да, сырттай болса да қуанып жатады ғой. Сол қуанышты әркім әрқалай жеткізеді. Мен өз қуанышымды осы өзімнің картиналарымен жеткізгім келді.